Дені саудың тәні сау, баршамызға таныс бұл тұжырым кейбір адамдардың өмірлік ұстанымын айналған. Мысалы, жасы 81-ге таяп қалғанына қарамастан, тепсе темір өзетін, жас жігіттей шапшаң боғай ата. Дельфин фитнес энд спа кешенінің тұрақты клиенті, спорт пен денсаулығына үлкен мән береді. Амансыз ба ата? Сәлеметсіз қызым. Шаршаған жоқсыз ба? Жоқ, шаршаған жоқ. Әлде жүзуге болады. Қазір негізінен мен танго, гантеллерде мен жаттығулар істеймін. Сосын содан кейін мен 5 шақырым жүремін. Жылдам жүріспен. И кешке 5 шақырым жылдам жүріспен жүремін. А күндіз кейде мынау жаттығу залына барамын. Әртүрлі жаттығулар істеймін. И сосын мында жүремін. Бір сағат жарым уақыт жүремін. Егер де бір жаққа кетпеген болсам, мен күн сайын келемін. Күн сайын 2 сағат уақытты осында өткіземін. 2 сағат күн сайын. Спорт кешенінің тағы бір тұрақты клиенті жасы 84-ке келген Анна Ивановна. Я женщина уже в возрасте, поэтому я только плаваю и хожу в сауны. Но у меня еще дети ходят, они занимаются и танцами, и фитнесом. Правнук занимается тоже на плавании и тхэквондо, как это еще называется, вот этими видами. Жалко спорт. Жру, младая сериса 8, суда жду. Был саулық үшін керек, саулық үшін керек. Ұйқыны да жақсы артады, аппетит те жақсы артады. Жалпы өзіңді жақсы сезінесің. Сондықтан менің өзімді де қалайтым, жастарға да айтым, суда жүзуді үйрену керек, и суда жүзуді әдетке айналдыру керек. Мында комплексный. Біріншіден жағы тренажер бар, екіншіден мынау бассейн бар. И менің ойымша бұл жақсы өте клуб деп есептеймін. Сондықтан осы. Осы жағдайлар мен уже 6 жыл болды осында келемін. Мінекі 1 жыл, 2 жылына жаздыққа бардым, дүрдім. А осы 5 жылдай осында келем. Я хочу сказать, люди пусть приходят плавать, потому что в бассейне только здоровье берешь. Если кто не умеет плавать, пусть не беспокоится, потому что тренера научат. Есть здесь пояса, есть доски. Никто здесь не тонул, все спокойно будут плавать. Вот вроде я другой раз не хочу даже прийти, вроде болею. А как сюда приду, поплаваю, выхожу и говорю, какая я молодец, что я пришла и поплавала. Бұғай ата маған және көрермендерге өзіңіз орындайтын бірнеше жаттығулар кешенін көрсетіп берсеңіз. Мен айттым ба жағы, осында 11 станокта шығылдадамын. Соның бір үшеуін көрсетегі. Біреу жағы аяқ үшін, біреу қол үшін, біреу бел үшін. Ал соны мінекі. Енді атаның күші менікіне қарағанда көп, сондықтан оның гантелі 7 килограмм, ал мен 2 килограммдықты ала тұрайын. Ала та Үлкенге құрметпен, кішіге ізетпен қарайтын бұл кешенге бесіктегі баладан еңкеген қарияға дейін келеді. Сондықтан сізде жасыңызға, жынысыңызға, мансабыңыз бен өзге де факторлерге қарамастан спортпен шұғылданып біздің қатарымызға қосылыңыз.